Елімізде кенеден тарайтын жұқпалы аурулардың жаңа түрлері тіркеліп отыр. Олардың арасында ең қауіпті лайма, яғни кене боррелиоз инфекциясының да бар екені анықталған. Әзірге бұл аурумен ауырған адам болмағанымен, мамандар алдағы 1-2 жылда аталған індет дендеп кетуі мүмкін деп отыр. Сол себептен Алматыдан арнайы мамандар келіп, жергілікті медицина қызметкерлерін құлағдар ету мақсатында семинар өткізді. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Кене боррелиозы табиғи ошақты инфекция. Мәліметтерге сүйенсек, адам баласының осы ауруды тез қабылдау қаупі жоғары. Ал жаз айлары жұқпалы аурулардың асқынатын шағы. Адамнан емес, тек кенеден ғана тарайтын бұл індет енді елімізде де анықталып отыр. Сондай ақ басқа да паразиттерден тарайтын инфекциялардың анықталғаны тағы бар. Кенеден басқа да инфекция түрлерін тауып жатыр. Клещевой энцефалит дейді. Клещевой боррелиоз дейді. Деньги, лайма деген тағда түрлері белгі анықталып отыр. Сондықтан да соның алдын алу үшін біз осындай конференция өткізіп жатырмыз. Барлығын біз облыс аумағында осыны түсіндіріп өтуіміз керек. Және оның алдын алу керек. Мамандардың айтуынша, инфекциялардың белгілері тұмау ауруына ұқсайды, яғни адамның ыстығы көтеріліп, бас ауырып, денесінен әлсіздік байқалады. Егер аталған белгілер байқалар алдында шетел асып келген болсаңыз, жергілікті жұқпалы аурулар ауруханасына тексерілуі тиіс. Өткенде бұл инфекция тропикалық елдерге саяхатқа барып келген ел азаматтары немесе тасымалданатын жеміс-жидектер арқылы ел аумағына тарайтын көрінеді. Лайма инфекциясы жайлы айтар болсам, бұл індет елімізде бар. Өйткені мен біршама зерттеу конференцияларында болдым. Егер бұл ауру белгілері адам бойында анықталар болса, асқындырмай емдеген жөн. Бұл ауру біздің медицинамызға аса қауіп тудырмайды. Ел медицинасы паразиттік кесел қауіпіне тосқауыл болуға қауқарлы. Дегенмен мамандар тұрғындарға жеке бас гигиеналарын сақтауды қатаң ескертеді. Нұрлан Әпкәрім, Санат Аралбек, Нұрбол Қыстаубек, Жетет Ньюс.